Жезқазған өңірінің Дүйсенбай жазығында геологиялық барлау жұмыстары жүріп жатыр. Мұндағы полиметалдарға бай жер қыртысын зерттеуге Қазгеология мен оңтүстік кореялық ірі компания бірлесіп кіріскен. Ауқымды жобаны жүзеге асыру үшін әлемдік геология тәжірибесіндегі озық технологиялар қолданылып отыр. Тақырыпты тілшіміз Руслан Нұрланұлы тарқатады. Бірінші скважинадан мына жерден жақсы руда шығыпты. Геология саласының білгір маманы Берікбол Хамзин Дүйсенбай жазығында 90-шы жылдарға дейін зерттеу жұмыстары жүргізіліп тоқтап қалғанын айтады. Оңтүстік кореялықтарды бұл жердің полиметалға бай қазыналы қойнауы қызықтырыпты. Ең бірінші қорғасын мырыш, содан кейін күміс бар, содан кейін мыс бар өндіретін болса, онда мына жерде 25-30 жыл істейтін как минимум горный предприятие ашылу керек. Бұрын соңды 400 метр тереңдікке дейінгі кен жынысы бұрғыланатын, енді үкімет қаржысын алынған мына қондырғылар мен жетіқат жер астындағыны анықтауға қол жетіп отыр. Жерді бұрғылап, мынадай сынамаларды алу өте үлкен шығын дейді геологтар. Сондықтан кез келген жерді қазбастан бұрын мынадай заманауи аудиомагниттік теориямен жұмыс істейтін қабылдау станциясы көмегіменен 1500-2000 метр жердегі ақпаратты алуға қол жеткізетін көрінеді. Бастапқы геологиялық барлау жұмыстары үшін шетелдік компания 2 миллион ақш долларын бөліпті. Бұл әлемнің 36 елінде ірі жобаларға қатысып жатқан тау-кен саласының алыбы. Кореялық мамандар бұл жерде 2017 жылға дейін геофизикалық барлау жұмыстары жүргізілетінін айтады. Нәтиже жаман емес. 50 метр тереңдіктен соң полиметал жынысы басталады. Біз алынған сынамаларды Жезқазғандағы зертханаларға жібереміз. Сол жерде оның құрамы, сапасы туралы нақты ақпарат шығарылады. Ағымдағы жылы елімізде 10 геологиялық жоба қолға алынса, соның 6-ы Қарағанды облысына тиесілі шағын қалалар маңында шоғырланған. Мемлекет тарапынан 1 миллиард теңге бөлінді. Осы қалалардың жанындағы көптеген учаскелерде қазір Қазгеология компаниясы жұмыс жасап жатыр. Сосын мынау инвесторлардың арқасында осы жылы тағы да 1 миллиард теңге ақшасын тарттық. Кореялық компания зерттеу жұмыстарынан соң инвестициялар және даму министрлігімен жасалған келісімшарт бойынша осында тау-кен мекемесін ашпақ. Егер полиметалдардан басқа қазба байлықтар табылса, ол ел қазынасына тапсырылады. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.